хабарымызды жалғастырамыз елде петиция ұғымы алғаш рет заңға еңгізілді. бүгін сенат депутаттары қоғамдық бақылау туралы заң жобасын екінші оқылымда мақұлдады құжат азаматтардың мемлекет ісіне араласуына олардың ұсыныс пікірлерімен санасуға мүмкіндік береді бірақ қажетті қол жиналғанымен лауазымды тұлғаларды жұмыстан босатуға күші жетпейді неге әріптесім саналы ығыл тарқатып айтады халықтың елдің болашағына деген ә біріккен шешімдер қабылдауға әсер етуі осы петициялардың арқасында жүзеге асады деп өз басым есептеймін иә yeah, енді ел басқарып отырған шенділер қоғамда қызу талқыға түскен тақырыптарды жылы жауып қоя алмайды себебі оларды қалың бұқараның сұрауына жазбаша болсын жауап беруге міндеттейтін заң қабылданды ал бұрын қалай еді қоғамда қордаланған проблема президентке жетпесе жұрт ұлардай шулайтын қоятын жаңа құжат оған жол бермейді дейді депутаттар енді петиция жолданса шенділер шіренбей көптің өзіне үнғатуға міндетті ең маңыздысы петиция бойынша тесті мемлекеттік органның басшысы ресми хабарлама сауға міндетті ол мемлекеттік орталық мемлекеттік органның бірінші басшысы немесе жергілікті атқарушы органның басшысы немесе өкілді жергілікті өкілді органның төрағасы тек министрдің мінін көріп әкімнің әрекетсіздігін әшкере етсе де орнынан алуға халықта құқық жоқ себебі конституцияға қайшы лауазымды тұлғаларды тағайындау немесе босату сайлау заңымен реттеледі оның үстіне ауыл мен ауданнан бастап тұрғындар әкімдерді тікелей сайлауға көшті айтпақшы тіл турасында да төмендегі талап мына біздің заң конституциядан төмен соған байланысты конституцияда берілген құқықтар бұл жер, жерде қарастырмайды бірақ бұл қоғамдық бақылаудың аясы тар дегенде білдірмейді азаматтар кез келген күрмеулі мәселені шешуге білек сыбана кірісе алады сегодня набрали петиции связанные с соңғы адам құқығы зорлық зомбылық немесе экологиялық проблемаларға қатысты петициялар өзекті болып тұр мысалы алматы қаласы ауасының бұзылуы концентранттың білгіленген шектен асып кетуі осы ретте енді жергілікті атқарушы билік ресми жауап бермей құтыла алмайды петицияны жіберудің тәртібі бекітілген егер аудан әкімдігі құзыретіндегі түйткіл болса 2500 мың жиналу дауыс тиіс аудандық мәслихатқа арналса онда 5000 қолға жет. ал облыс әкімдігіне жүгінсе жалпы тұрғындар санының бір пайызы ескерлет. республикалық ауқымға дейін жетсе 50000 мың жет. қажет мемлекеттік органдар мен квазимемлекеттік сектордың қоғам алдындағы ашықтығын және есептілігін қамтамасыз етуді көздейді негізгі заң арқылы қоғамдық бақылаудың нысандары оның нәтижелері азаматтар мен бақылауға жататын объектілердің құқықтары мен міндеттері айқындалып отыр айта кету керек бұған дейін азаматтар сан сауалды көтеріп петиция арқылы сұрау салған болатын бірақ мардымды жауап жоқтың қасы себебі міндеттейтін заң болмады енді құзырлы органдар белгіленген мерзімде мәселені мәмілемен шешуге ниет танытпаса жауапкершілікке тартылады нысаналы ығыл саят тастанбек төлеген Байекенов, жұлдызбек ермұханов жібек жолы